Шайтан жер бетіне түскенде Алла тағаладан былай деп сұрады: «Я Раб, мені қуып жерге түсірдің. Менің мұнда үйім жоқ. Үйің моншалар болады. Қай жерде жиналамын? Көшелер мен базарларда. Тамағым не болады? Бисмилләсіз желінген нәрселер. Ішетін нәрсем не? Арақ шараптар. Азаным не болады? Музыкалық аспаптар. Кітабым не? Не оқимын? Әдепсіз, ұятсыз өлеңдер. Менің хадистерім не? Өтірік сөздер. Тұзағым мен қақпаным не? Жаман әйелдер. Төсектес досым кім болады? Бисмилләсіз төсекке жататындар мен маскүнемдер. Сапарлас досым кім болады? Жолға шығарда менің разылығыма қауышу үшін емес, өз нәпсісінің қалауларымен жүретіндердің сапардағы досы боласың. Көмекшілерім мен елшілерім кім? Бегдақтшылар мен көмекшілерің. Сиқыршылары сенің елшілерің. Бауырларым кім болады? Мүлкін ысырап ететіндер және жаман жолда жұмсайтындар сенің достарың болады.